Бүгінгі видеода сіздермен өте дәмді болып шығатын мясо по-тайски тағамын дайындаймыз. Каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар. Етімізді турап аламыз. Менде сиыр еті, дәл осы видеода көрсетілгендей ұзынша етіп турап дайындап аламыз. Табамыздың ішіне сұйық майымызды құйып, сәл қызғаннан кейін етімізді салып, жақсылап қуырамыз. Етіміздің осындай өз суы шығып бастаған кезде оттың астын жай қойып, өз сөлінде пісіреміз. Оған дейін гарнирін дайындаймыз. Табамыздың ішіне сұйық майымызды құйып, күрішімізді жақсылап жуып, ең алдымен осылай майымызға күрішімізді қуырып аламыз. Жақсылап қуырып алғаннан кейін оның үстіне қайнаған суымызды құямыз. Татымына қарай тұзын салып, оттың астын өте баяу қойып, шамамен 25 минуттай күрішімізді пісіреміз. Біздің етіміздің осылай суы тартылып, қуырылып бастағаннан кейін, осылай туралынған пиязымызды салып, жақсылап араластырамыз. Және біздің пиязымыз жұмсарғанша оттың астын баяу қойып, бетін жауып қоямыз. Қызыл және жасыл тәтті болгар бұрышын дәл осы видеодағыдай 4 бөлікке бөліп турап шығамыз. Осылай пиязымыз жұмсарып, қуырылып бастағаннан кейін, жаңағы туралған тәтті болгар бұрышымызды салып, жақсылап қуырамыз. Және де соңына қарай сарымсағымызды, татымына қарай тұз бұрышын салып, және де соевый соусымызды құйып, жақсылап араластырамыз. Отымыздың астын өте баяу қойып, шамамен 10 минуттай бұқтырамыз. Оған дейін міне біздің гарниріміз де дайын болды. Шашыраңқы болып, әдемі болып, жабыспай пісті. Дәл осы видеода көрсетілгендей күрішімізді кесеге салып, осылай тарелкамызға саламыз. Одан кейін жан-жағына етімізді салып, бетіне қалауыңызша аз көк сепсеңіздер болады. Өте дәмді болып шығады, міндетті түрде дайындап көріңіздер. Егер де видео рецепт ұнаса, видеома лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.